Сәлем достар, бүгін сіздерге Duolingo-ның келесі сабағын түсіндіретін боламын. Бүгін read aloud сұрақтары, яғни сізге бір мәтін беріледі, сол мәтінді дұрыс оқу және өзіңіздің дауысыңызды сол жерде жазу. Осы бойынша сабақ өтетін боламыз. Қазір слайдтарда сіздерге толық ақпарат беретін боламын. Кеттік. Сіздерге сұрақ осындай форматта келеді. 20 секунд уақытыңыз болады. Мынандай бір сөйлем сіздің алдыңызға беріледі. Сол сөйлемді дұрыстап оқып шыға алу керексіз. Бірақ осы жерде біздің ескеретін бірнеше факторларымыз бар. Солар бойынша қазір жеке-жеке түсіндірем. Бұндай сұрақ сізге шамамен 7 рет келеді емтихан барысында. 20 секунд уақытыңыз болады толықтыруға. Бұл сіздің reading, оқи алу және сөйлей алу қабілетіңізді тексереді. Тексеретін кезде сіздің 3 түрлі негізгі мәселеңізді бұл жерде бақылайтын болады. Content, яғни мәтінді дұрыс оқи алу, fluency, тоқтаусыз сөйлей алу және pronunciation, произношениеңізді дұрыстап тексеретін болады. Осы нәрселердің барлығын ескерсеңіз, сіз жақсы балл жинауыңызға болады. Енді ойлаңызшы, сұрақ 7 рет келеді сізге емтихан барысында. Демек, 7 түрлі сөйлемді дұрыс оқи білуді қолға алған болсаңыз, онда балды жақсы жинауға болады деген сөз. Бұл жерде ескеру керек көбісінің жасайтын қателері осы нәрсе. Бірінші, сөйлемді мына оқып жатқан уақытта қосымша басқа сөз қосып жібереді адамдар. Экстра бір сөз қосады. Немесе, бір сөздерді оқымай қалады. Болады ғой, қалып кетеді сөздер. Мысалы, I'll help that деген сияқты сөздерде ондайлар қалып кетіп жатады. Сол үшін соны ескеріп қоямыз достар. Үшінші нәрсе бар, бір сөзді басқа бір сөзбен алмастырып жібереміз. Сондай жағдайларға тап болмауды қадағалауымыз керекпіз. Одан кейін fluency, яғни сіздің тоқтаусыз оқи алу, мүдірмей оқи алуыңыздың бірнеше факторлары бар. Ол бірнеше нәрсеге байланысты. Біріншісі сіздің жылдамдығыңыз. Дұрыс жылдамдықпен оқу керексіз. Тым жылдамда оқуға болмайды, тым баяуда оқуға болмайды. Ортасында жақсы бір жылдамдықты алуыңыз керек. Екінші sentence stress and rhythm. Sentence stress деген сөз сөйлемнің ішіндегі белгілі бір сөздер бар. Сол сөздер анық-анық айтылуы керек. Бұл қандай сөздер десеңіз, мына төменде сіздерге көрсетіп қойдым. Content words деп айтады бұл сөздерді. Сөйлемнің барысында оқуыңыз керек сөздердің жиынтығы бар. Ол қандай сөздер? Main verbs, негізгі етістіктер. Go, take, run, improve, speak, sleep деген сияқты етістіктердің барлығы толыққанды оқылады. Мысал қараңызшы, if you need help getting another job, I'll help you with that. Бізге қарапайым ағылшын тілін осыған дейін сөйлеп жүрген адамдарға бұл байқалмауы мүмкін, бірақ ағылшынды жаңа үйреніп жүрген немесе орта деңгейдегі адамдарға ағылшын тілін дұрыс произношение жасау үшін, жылдам сөйлеу үшін content words-тарға тоқталуды ескеруіміз керек біз. Яғни бұларға міндетті түрде бір екпін беріледі. Ондай content words-тың ішіне етістіктер кіреді, оның ішіне зат есімдер кіреді, оның ішіне сын есімдер кіреді, үстеулер кіреді және болымсыз көмекші етістіктер кіреді достар. Мысалы, do not take something. You cannot come inside. You can't do it. You were not at school. Деген сияқты нәрселерде біз көмекші етістіктердің болымсыз формасын нақты айтып көрсетуіміз керек. Яғни бұл сөздер жылдам айтылып кетпейді, жұтылып кетпейді. Ал енді кейбір келесі сөздердің тізімі бар, бұлар function words деп аталады. Бұл сөздер жылдам оқылып кетеді, қосылып айтылып кетеді. Бұл сөздердің дыбысталуы сөйлемнің барысында анық айтылмай қалуы мүмкін. Яғни сол үшін сіз бұндай сөздерді ескеруіңіз керек. Сол қандай сөздер? Ол есімдіктер, pronouns. I, you, we, they, he, she, it, одан кейін himself, yourself деген сияқты, мысалы her, his деген сөздер сөйлемнің арасында жұтылып кетеді кейбір жағдайда. Соны ескеруіңіз керексіз. Prepositions, at, under, on, inside, outside деген сияқты сөздер, of деген сөздер, бұлар жылдам-жылдам оқылып кететін сөздер, сол себепті бұлардың произношениесіне де назар аударамыз. Articles, an, the деген сөздер өзінен кейінге келетін зат есіммен бірге қосылып айтылып кетеді, и бұның произношениесі көп жағдайда естілмей қалады. Сол үшін бұларды ескеріп, дұрыстап айтуды үйрену керек сіздер достар. Conjunctions, екі сөзді бір-бірімен қосатын сөздер, бұл and, but, because деген сөздердің барлығы тоже произношение кезінде көп стресс қойылмайды. Яғни бұған екпін жасалынбайды бұлар айтылатын кезде. Соны ескеру керекпіз. Және auxiliaries, көмекші етістіктер. Have, can, do, was, were деген сөздер бұлар жылдам айтылып кетеді. И көп жағдайда бұлар құлаққа толыққанды естілмей қалуы мүмкін. Соны ескеруіміз керекпіз.
Олардың auxiliary verb-тің болымсыз түрлері анық-анық айтылады да, соларды ескересіз, а болымды түрлері жылдам айтылып кететіндігін тоже ескеру керекпіз. Қазір бұны не үшін айтып отырмын, түсінесіздер, достар. Time between stressed words is about the same. Яғни, етістіктер, зат есімдер, сын есімдер бұларға тоқталып айтылады, стресс қойылады, екпін қойылады деп айттық қой. Бұл сөздерге қойылатын паузалар бір-бірлерімен примерно бірдей уақыт алады. Мысалы, do you know if he's busy this morning? Yeah? Do you know if he's busy this morning? Деген сұрақ қойылып тұр сізге. Бұл жерде қараңызшы. Do you know? Do you know? Do you know деп те айтуға болады? Do you know деп те айтуға болады? Do you деген кезде do сөзіндегі жаңдай do сөзі мен you сөзі бір-бірімен қосылып кетті. Бағана бұларды не дедік біз? Function words деп айттық, иә? Function words ішіне auxiliary кіреді, pronoun кіреді да, бұл жаңдай есімдіктер кіреді. Бұл сөздер қосылып айтылады, произношениесі бұлардың жылдам кетіп қалады. Ал етістіктер, content words, no, busy, morning, бұл сөздердің барлығы анық, нық-нық айтылуы керек оқылу кезінде ше. Do you know if he's busy? Көрдіңіз бе? He is busy дегенде his деп кете салдық. He's busy this morning. This дегенде бұл біздің препозишндарға жататын болғандықтан бұны да біз жылдам оқи саламыз. Ал content words-тарға біз обязательно тоқтап тұрып, анық, нық келтіріп айтуымыз керек сөздерді. Осыны ескересіз. Fluency деген осы нәрсе, достар. Do you know if he's busy this morning? Connected speech. Connected speech дегеніміз бұл strong and weak forms of words, contractions and linkings. Осылардың барлығы connected speech-ке кіреді. Яғни, сөздердің бірінен кейін бірі ұласып кетуін қамтамасыз ететін бір fluency-дің техникасы деп біліңіздер бұны. Мысалы, strong and weak forms of words. Мысалы, but, can, have, and, and, the, then деген сөздің бәрінде а деген дыбысталу айтылып жатыр. И осы дыбысталу бізде сөйлемдердің ішінде бір-бірлерімен сөздерді байланыстыру кезінде қолданылады да, яғни сол дыбысталуды ескеру керек. Мысалы, Star Wars is good, but it's not as good a movie as people say деп айтып жатырмыз. Бұл жердегі as, but деген сөздеріміздің барлығы бір дыбысталумен, бір әріппенен произношение жасалып жатыр, және бұлар сөздерді бір-бірімен байланыстыратын, connected speech жасайтын сөздердің қатарына жататындықтан бұл fluency-да ескерілу керек нәрселер. Яғни бұлар жылдам айтылады, бұлар сөздерді бір-бірімен байлаушы сөз ғана болып саналады. Contractions – қысқартылған сөздер. Бұлар да сөйлемдерді бір-бірімен байланыстыруға қолданылатын сөздердің жиынтығы. Бірақ бұлардың да жаңа произношениесі жылдам айтылғандықтан көп жағдайда ескерілмей қалады, немесе дұрыс естілмей қалады. Соларды да ескеріп, дұрыстап айта алу керексіз. Жылдам айту керексіз, бірақ ескертіп, көрсетіп тұрып айту керексіз. Сосын linkings бар. Бұл Star Wars is good, but it's not as good a movie as people say. Бұл жерде Star Wars is good деген кездегі Wars-тың соңындағы S пенен is-дің арасында бір ғана дыбыс айтылып кетеді. Star Wars is емес, Star Wars is good деп те айтылып кетеді көп жағдайда. But it's T уже D әріпі сияқты оқылып кетеді, бірақ арасында жылдам айтылады да бұл жерде. Өйткені T әріпінен кейін бізде дауысты дыбыс келіп тұр, бұл қосылып кетіп жатыр. Слитін айтылады, яғни connected speech болып саналады бұлардың барлығы. Бұл кішкене, достар, сізге техникалық тұрғыдан біраз миды ашытатын дүние болып көрінуі мүмкін, бірақ сіз бұның fluency-дің техникасына жататындығын теориялық тұрғыда білуіңіз керексіз. Және соған сай да произношениеңізді дұрыстауыңыз керексіз. Сондай нәрсенің бар екендігін біліңіз да, просто сізді fluency бойынша тексеретіндігін біліңіз. А так бұл нәрселерге өйтіп жеке-жеке тоқталып, шатасып, жаңағыдай, ой, мен мына әріпті дұрыс айтпай жатырмын, мына бүйтпей жатырмын деп қатты мазасызданудың қажеті жоқ. Просто бұл теориялық тұрғыда сіздің білуіңіз керек нәрселер болғандықтан мен ашып-ашып беріп жатырмын да бұл нәрселерді. В принципе, білгеніңіз жақсы, ну, ойыңыздың бір жерінде тұрсын, произношение жасап жатқан уақытта. Ең маңызды нәрселердің біреуі бұл сөйлемді оқыған кезде арасындағы өтірлерге, пунктуацияларға назар аударамыз. Сөйлемнің соңындағы нүктеге назар аударамыз осы. Мысалы, Star Wars is good, but it's not as good a movie as people say. Ағылшын тілінде көріңіз, сөйлем басталып келіп, қайтадан жоғары көтеріліп, қайтадан төмен қарай түседі. Бұл сондай бір произношениенің бір ерекше түсі деп білсеңіз болады. Енді pausing, бұл да енді жаңа өтірдің бар екендігін білдіріп
оқудың техникасы, бұны ескеріп отырсаңыз болғаны. Сосын кейбір сөйлемдердің соңында сұраулы сөйлем тұрады, яғни сұрақ белгісі тұрады, леп белгісі тұрады, пардон. Соларға да назар аударасыз. Сұраулы сөйлем тұрма, сіз интонацияңызды сұраулы сөйлем болып айтуыңыз керек. Сіз үтір тұрма, арасында пауза қоясыз. Мысалы, мына сөйлемді қараңыз. Бірінші сөйлемге қараймыз, соңында үтір тұрма, нүкте тұрма, сұрау белгісі тұрма, немесе леп белгісі тұрма анықтап аламыз. Нүкте тұр, значит, бұл спокойный сөйлем. Арасында үтір бар ма, үтірдің қайерде бар екендігін бірінші көріп аламыз. И сөйтеміз де оқуға кірсем. Ең алдымен іштен оқып алыңыз. If you need help getting another job, I'll help you with that. Ішіңізден оқып алыңыз да, кетіп енді дауыстап оқимыз. Запис дегенді басамыз, и ары қарай. If you need help getting another job, I'll help you with that. Көріңіз бе? Job, тоқтадық, пауза бердік. I'll help you with that. Кеттік. И нүктемен бітірдік. Интонацияны, паузаны, басқаны ескердік. Және if you need help getting another job, яғни бір-бірлерінен кейін келетін сөздердің жалғауларын бір-бірлерімен қосып, жылдам айтып жіберетін, қосып айтып жіберетін, пауза қоятын жерлердің барлығын ескере отырып оқу керексіз. Бұның барлығы практикада келетін нәрсе, достар. Көп-көп дауыстап кітап оқу керек, көп-көп аудиоларды тыңдап, сол тыңдалған аудионың текстарын қосылып айту керек. Бұлардың барлығын shadow reading technique деп айтады, яғни мәтінді көріп отырып, тыңдап отырып, сол нәрсені айнытпай оқуға тырысу. Бұл көбінесе әндерді қосылып айтқан кезде, сөздерін жаттап алып тура сол әнші сияқты нақышына келтіріп айтуға тырысқан кезде жүзеге асатын, дамитын бір техниканың түрі. Бұл енді миыңызды қаншалықты жаттықтырасыз соған байланысты да, осыны ескеріп қойсаңыз болған. Кеттік. Pronunciation. Яғни сіздің pronunciation-дарыңызда уже дыбысталуды дұрыстауыңыз керексіз. Ең бастысы сіздің мәтінді оқыған кездегі дауысыңызды естіген кезде өзге ағылшындар сізді түсіне алатын болу керек. Мысалы, бірінші сөйлемге назар аударайық. Үтірдің бар екендігін көріп алдық. Так. Сөйлемнің соңында нүкте тұр екен, мына жерде нүкте тұр екен, үтір жоқ екен арасында. Окей, түсініп алдық. Ішімізден оқимыз. If I had known about the party, I would have come. Кеттік, оқып алдық, енді ары қарай ішімізден дауыстап оқимыз, уже дайынбыз ғой мәтінге. If I had known about the party, I would have come. Кеттік, party-дан кейін пауза қойдық, иә, біз айтқан өтірік болған үшін. Келесі сөйлем. I'll ask him to come over as soon as possible. Окей, іштен оқып алдық, енді сыртқа қарай дауыстап оқимыз. I will ask him to come over as soon as possible. Бітті, нүктені қойдық. Осылай спокойно оқып шығамыз да, ары қарай келесі сөйлемдерге өтеміз. Бар жоғы 20 секунд уақытыңыз бар, осы уақытқа сыйғызып үлгеру керексіз. Бүкіл жиған терген тәжірибеңіздің барлығын саласыз бұл сұрақтарға, достар. Жалпы алған кезде біздің read aloud сұрақтарының ішіндегі білуіміз керек нәрсе, бұндай сұрақтар бізге емтихан барысында шамамен 7 рет келуі керек. Сұрақтың жылдамдығы 20 секундқа созылады. Бұл жерде біз fluency-ді ескеруіміз керек, ортадағы паузаларды ескеруіміз керек. Сөйлемді бастамас бұрын, оқуды бастамас бұрын, запис жасамас бұрын бірінші іштен оқып алып, одан кейін сыртқа қарай соны айтып үйренуіміз керек біз, достар. Сол кезде біздің нәтижеміз одан сайын жақсара түседі. Жалпы алғанда осы, түсініп білгілеріңіз келетін сұрақтарыңыз болатын болса, комментарияға жазыңыздар. Біз бұл бойынша біраз практика жасаймыз алдағы уақытта, и сол практикаларды міндетті түрде жүзеге асырыңыздар. Назарларыңызға рахмет, сау, саламатты болыңыздар.